Тәліптері Ауғанстанның әрі шақырларында әйелдерге бала көтертпейтін дәрдәрмекті сатуға тыйым салды. Олардың пайымынша бұл батыс мемлекеттерінің елдегі халық санын азайтуға бағытталған қастандық әрекеті. Сарапшылар тиісті шектеу елдің денсаулық сақтау саласындағы ахуалды одан бетер ушықтырып жібереме деп алаңдайды. Өйткені Ауғанстанда 14 әйелдің біреуі жүктілік кезінде көз жұмады. 2021 жылы билік басына келген тәліптер бұған дейін қыз-келіншектердің университетте оқуына тыйым салған еді. Сондай олары жанында ер адам болмаса әйелдердің көшеде жалғыз жүруіне де рұқсат бермей отыр.